Қайырлы күн, құрметті көпшілік. Бүгін біз Python программалау тілі бойынша сабақтар сериясын курсты бастаймыз. Python программалау негіздері. Бірінші сабақ. Бұл сабақта біз Python программалау тілі шығу тарихы және бірінші осы Python программалау тілінде алғашқы бағдарламаны жазып танысамыз. Python программалау тілі 1991 жылы Гвидо ван Россум негізін қалаған жоғары деңгейдегі программалау тілі. Бұл негізінен объектіге бағытталған программалау процедуралық бағдарламалауды жүзеге асыратын бағдарламалау тілі. Pythonның объектілі бағдарламалаушыға жаңағы сыныптар құруға және оларды қолданып отырып объектілерді құруға мүмкіндік береді. 2008 жылдың 3 желтоқсанында ұзақ сынақтан кейін Python 3-ші алғашқы нұсқасы жарық көрді. Python программалау тілінің артықшылықтары, яғни неге біз басқа программалау тілі емес, тек осы Python программалау тілінен бастайық деп отырмыз. Бұл программалау тілін енді меңгергісі келетін адамдарға өте жеңіл, меңгеруге жеңіл, көптеген бағыттарда қолданылады. Нарықта өте талап етілген үлкен қауымдастыққа ие. Яғни Python программалау тілі бұл артықшылықтары негізінен бізде әлеуметтік желілер көп, бүгінгі таңда. Соның ішіндегі Facebook-ты алатын болсақ, күніне миллиондаған адамдар қарым-қатынас жасап жатыр. Осы Facebook-ты айтсақ жеткілікті шығар деп ойлаймын. Өйткені Python программалау тілінің қолданылу саласы бүгінгі таңда өте кеңінен, яғни жасанды интеллекттен бастап машиналық оқыту, бұл барлығы осы Python программалау тілі негізінде жасалып жатыр. Программа, яғни программалау тіл дегеніміз не? Компьютерде жаңа программаларды орындау ісін атқаратын бұл программалау тілі болып табылады. Программа машинаға түсінікті тілде жазылған алгоритм. Программалау тілі компьютерде программаларды орындау ісін атқарады. Программа машинаға түсінікті түрде жазылған алгоритм. Программада берілген мәліметтердің сипаттамаларымен бірге оларды өңдейтін командалар болады. Бұл командаларды операторлар арқылы жүзеге асырылады. Ол операторлармен кейінгі сабақтарда толығырақ танысатын боламыз. Программалау тілі. Тіл деген кезде бізде машиналық тіл, кодтар тілі болып табылады. Бұл компьютерге түсінікті тіл. Бұл жасанды тілге жатады. Ал тіл деген кезде бізде табиғи тіл бар. Олар қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі, тағы басқа тілдер. Программалау тілі бұл жасанды тіл болып табылады. Программалау жүйесі. Программалауды автоматтандыру құралдары. Олар программалау тілінен, осы тілдің трансляторынан, құжаттамаларынан және де программаларды дайындау әрі орындау құралдарынан тұрады. Транслятор бір тілде екінші тілге аудару программасы. Яғни транслятор деп отырғанымыз бұл программалау тілінде жазылған программаны компьютерлік тілге аударатын аудармашы деп түсінуіміз керек. Осы аудармашының екі түрі бар: интерпретатор және компилятор болып табылады. Компиляторлық тілдерге C, C++, және Pascal тілдері, тағы басқа тілдер жатады. Ал интерпретаторлық тіл бұл Python программалау тілі интерпретаторлық тілге жатады. Яғни компьютерде есеп шығару кезеңдері мынадай кезеңдерден тұрады. Берілген есепті математикалық түрде өрнектеу, яғни есепті мәселе ретінде қоя білу, есепті шығарудың компьютерде ыңғайлы сандық тәсілдерін анықтау, есепті шығару жолын алгоритм түрінде бейнелеу, есепті компьютерде шығару программасын жасап, оның қателерін түзету, есепке керекті мәліметтерді дайындау, компьютерде есепті шығару және шыққан нәтижені іс жүзінде қолдану болып табылады. Енді қарапайым біз алгоритмнен бастайық. Өзі программа құрмас бұрын бізде алдын ала алгоритм құрылады. Алгоритм дегеніміздің өзі Әбу Насыр әл-Хорезмидің есімі құрметіне қойылған алгоритм сөзі алгоритмі болып жазылуынан шыққан болатын. Қарапайым алгоритмді бастайтын болсақ, күнделікті өмірде ол мысалы шай дайындау алгоритмі. Бірінші шайникті алу, екінші шайникке су құямыз, үшінші шайникті плитаға қоямыз, судың қайнағанын күтеміз, кесеге қайнаған суды құямыз, алтыншы шай
немесе заварка кесеге саламыз. Яғни осы әрекеттерді бұлжытпай орындайтын болсақ, біз қою шай іше аламыз. Программада дәл осылай қандай да бір әрекет, программада дәл солай қандай бір мәлімет бар, қандай мәлімет алу керек, ол не үшін жазу керектігін жаңағы нақты білу қажет. Сонымен алгоритм дегеніміз белгілі бір нәтижеге қол жеткізу үшін ретімен орындалатын әрекеттер тізбегі. Алгоритмдерді бейнелеудің бірнеше тәсілдері бар. Табиғи тілдер арқылы жазу, мысалы жаңа шай қайнату алгоритмін біз жаңағы табиғи тілде сипаттап бердік. Екінші формулалық сөздік тәсіл арқылы, үшінші графикалық түрде бейнелейтін блок схемалар бар. Төртінші псевдокодтар арқылы жазылады. Одан кейін программалау тілі арқылы алгоритмді жүзеге асыруға болады. Python тілінде бағдарламалау үш жолы бар. Олардың мәтіндік редакторда, IDEAL-да және блокноттар арқылы. Мәтіндік редакторлар арқылы HTML, Python, Java тағы да басқа. Python программалау тілін орнату үшін бізде оның ресми сайты бар, python.org, немесе жаңағы соңғы нұсқасын жүктеп аламыз. Оның ресми сайты PyCharm тағы басқа сілтемелер арқылы жүктеп алуға болады. Енді біз Python программалау тілінде алғашқы print функциясы операцияны орындайтын алдын ала жазылған код бөлігі. Pythonда көптеген операцияларды орындайтын функциялар бар. Алғашқы функция бүгін біз танысайық деп отырғанымыз print функциясы арқылы енгізілген объектілердің мәндерін экранға шығарайық. Ол үшін Python программалау тілін біз жоғарыда көрсеткен сайттан жүктеп алғаннан кейін постқа кіреміз. Ең соңғы версиясы менде 3.7 және 3.11 версиялар тұр. Бұл бүгінгі таңда ең соңғы емес, ресми сайттардан ең соңғы версиясында жүктеп алуға болады. Жүктеп алу қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Сондықтан жүктеп алғаннан кейін бізде міне алғашқы shell, яғни оболочка ашылды. Бұл shellда не істеуімізге болады? Shellда біз кәдімгі калькулятор ретінде қолдана беруімізге болады. Мысалы 79 плюс 1 дейтін болсақ, 80 деп оның жауабын шығарып берді. 45 көбейтілген 2 дейтін болсақ, бізге 90 деп 45-те 2 көбейтіп берді. Арифметикалық амалдарды осы shellда орындай беруімізге болады. Shellда бағдарлама жазуымызға болады, бірақ та бұл сақталмайды. Сондықтан да біз жазған программамызды сақтау үшін арнайы файл менюіне барып, new файл қатарын таңдаймыз. Осы кезде ашылған терезеде алғашқы программаны жазып көрейік. Ол үшін біз жазылған мәліметті экранға шығару функциясы print. Сәлем әлем деп экранға шығарайық. Ол үшін тырнақшаның ішіне сәлем әлем деп жазамыз да, жақшаны жауып, енді орындауға жібереміз. Ол үшін run модул немесе F5 пернесін басуымызға болады. Осы кезде бізде сақтау керек екенін көрсететін терезе ашылады. Окей батырмасын басаймыз. Сақталатын орынды көрсетеміз. Ол бізде программ файлының ішінде Python болмасына сақтай деп тұр. Біз рабочий столға сақтай салайық. Сәлем деп. Міне. Біздің жазған программамызды shellда сәлем әлем деген бізге алғашқы сәлемдесу программасын жаздық. Бүгін сонымен Python программалау тілінде алғашқы сәлемдесу программасын жаздық. Келесі сабақтарда осы программалау тілінде сабақтар сериясын ары қарай жалғастырамыз. Видео ұнаса лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.